Егер сізде кеуде ауруы болса, бұл нені білдіреді? Бұл бір артерияның бітеліп жатқанын, тұншығып жатқанын және сізге белгі беріп жатқанын білдіреді. Сізде кеуде ыңғайсыздығы болуы мүмкін, мысалы, кеудеңізге үлкен салмақ қойылғандай сезіну. Бұл терлеу, бас айналу, тыныс алу қиындығы, өте әлсіз сезіну сияқты белгілермен бірге болуы мүмкін. Бұл жүрек талмасы жүріп жатқанын және сізге әсер етіп жатқанын көрсететін белгілер. Кеуде ыңғайсыздығы жаққа және қолдарға таралуымен бірге болуы мүмкін. Сондықтан бұл белгілерді елемеңіз. Бұл белгілер өте маңызды және оларды елемеңіз. Егер сізде бұл белгілер болса және үйде жалғыз болсаңыз, дисприн іздеңіз. Дисприн таблеткалары әр үйде бар. 2 дисприн таблеткасын алыңыз, оларды суда ертіп ішіңіз. Егер үйде статин болса, сол статин таблеткасын алыңыз. Сондай-ақ, егер үйде сабитрат болса, 5 мг сабитратты тіліңіздің астына қойыңыз. Бұл сізге ауырсынудан жеңілдік береді және жүрек талмасын ұстап тұруға көмектеседі. Енді ең жақсысы, телефонда жедел жәрдем нөмірін жылдам теру тізіміне қосып, жедел жәрдем шақырып, дереу ауруханаға бару. Кеуде ауруы басталған жағдайда үрейленудің қажеті жоқ. Үйде болғанда үрейленбеңіз, себебі стресс жағдайды күшейтеді. Бұл шынында да жағдайды нашарлатады. Сондықтан жай ғана демалыңыз, төсекке жатыңыз, телефон шалыңыз және жедел жәрдемнің келіп ауруханаға жетуін күтіңіз. Немесе егер сізде туысқаныңыз болса, олар сізді ауруханаға апарады және сіз мүмкіндігінше тезірек медициналық көмек ала аласыз. Енді егер біреу есінен танып қалса, ол олардың синкопия бар екенін білдіреді. 95% жүрек ұстамалары синкопия болмайды, бірақ 5% синкопия болуы мүмкін. Сіз жас адамдардың кенеттен есінен танып, қайтыс болғаны туралы жаңалықтарды естіген боларсыз. Бұл кенеттен жүрек тоқтауы. Егер сіз біреудің құлап, синкопия болғанын байқасаңыз, мойынның артқы жағында 2 саусақпен олардың пульсын тексеруіңіз керек. Каротид пульсын сезініңіз. Сол 2 саусақпен мұрынның астында тыныс алуды тексеріп, адамның тыныс алып жатқанын көріңіз. Содан кейін кардиопульмонарлық реанимацияны бастаңыз. Нөкірі? АО күшпір өмірді сақтайды. Кез келген түрдегі күпір жоқ күпірдан жақсы. Егер сіздің маңайыңызда автоматты сыртқы дефибриллятор болса, өмірді жақсырақ сақтап қалуға болады. Енді деген не? Бұл барлық әуежайларда, метро станцияларында, темір жол станцияларында және адамдардың хабардарлығы атқан жерлерде табылатын шағын құрылғы. Адамдар оларды тіпті сауда орталықтарында орнатып жатыр. Бұл шағын қора, ол нұсқаулық жинақтармен бірге келеді. Сіз қолданасыз, кебелдарды қойыңыз. Немесе жамауларды қойыңыз. Есінен танып қалған адамға. Ол ырғақты талдайды. Егер ырғақ жоқ болса, ол сізге айтады. Сіз күпірді жалғастырасыз. Егер ырғақ қатерлі болса, яғни қарыншалық тахикардия, немесе қарыншалық фибрилляция түрінде болса, сонда ол соққы береді және өмірді сақтайды. Туралы біліңіз, күпір туралы біліңіз. Кеуде ауруы немесе ыңғайсыздық болған жағдайда не істеу керектігін біліңіз. Кардиологқа барыңыз. Алдын алу денсаулық тексерісін жасау, кез келген апаттан өзіңізді қорғаудың ең жақсы жолы. Жолда сабырлылығыңыз үшін үлкен рахмет.